Фәрит Рахимжанов деген кіші Татарстанның Апас районы Тотай ауылда туып өсті. Біздің ауылда шоны шелейдер, Сара Садыкованың, Рысовсының сәңгат шүнетлісі, Татарстанның халық артисткасы музейі бар. Тұрмыш иттәшім Наилә Шустиләдә Талмашевский переулкта туған. Қазір башы татарский тілі. Біз 1982 жылда Қазаннан Арша поезда отырып Аршаға бардық. Андан біздің ұйыштырылмаған экскурсия болмағаш, қоян болып зайыз. Кілер автобусы білен бардық Қырлайға. Біз Қырлайда болдық. Анда келесің, зор площадь, сол жақта зор скамья. Анда Тоқай, қаяндыр жылдан келген, салып қойған өзен палайшын, сумкаларын қойған тайған отырып тұра. Ана Бақи Урманшы деген Татарстанның сәңғат ішілкісі жетек әйбәтімді шундый сағышылы. Андарсын буасы бек мотор енді. Анда таллар әйтілмейді ол. Таллар, жуан таллар, әйдәп иенкілер. Алар енді шолай асылынып тұралар. Бек мотор, барығыз, қарағыз, бек әйбәт. И туған тіл, и мотор тіл, әнкемнің тілі. Дүнияда көп нәрсе білдім, сен туған тіл арқылы. Бана мен 60 жылын оққан енді. Үйгелік бұл тіл білен, әнкем бешікті келеген. Андарсын тілдер бойы әпкем хеке сөйлеген. И туған тіл, и матур тіл, ярдәмің бір.